Қостанай облысы әкімінің төрағалығымен COVID-19-ға қарсы іс-қимыл жөніндегі жедел штабтың кезекті отырысы өтті. Өңірде коронавирустық инфекцияны жұқтырғандар саны көбейген. Жиын аясында мониторингтік топтардың жұмысы да қарастырылды. Архимед Мұхамбетов қала және аудан басшыларына тұрғындарды егу науқанына белсендірек қатысуға және рейд шараларын күшейтуді тапсырды. Коронавирустық инфекцияның таралуына жол бермеу, аурудың алдын алу қазіргі күн тәртібіндегі түйткілді мәселелердің бірі. Облыс әкімінің төрағалығымен өткен жедел штаб отырысында COVID-19 инфекциясын жұқтырғандардың саны соңғы аптада көбейгендігі белгілі болды. Мамырдың 16-сынан 22-сіне дейінгі кезең аралығында ауру жұқтырған 256 жағдай тіркелген. Ал бұған дейінгі кезеңдегі көрсеткіш 186 болатын, 37%-ға өскендігі байқалады. По стационарам тоже идет рост. Если на 12 мая на лечении находились 156 пациентов. Стационарлық мекемелерде де науқастардың саны артқандығы байқалады. Егер 12 мамырда 156 адам ем қабылдаса, қазіргі күні 217 адам стационарда емделіп жатыр. Бұл дегеніміз төсек орының 20% бос емес. Ауруханадағы науқастардың саны 40%-ға артып жатыр. Нәтижесінде облысымыз жасылдан сары аймаққа өтті. Обращаюсь жителям нашей Костанайской области. Осыған орай облыс әкімі тұрғындар карантиндік ережелерді елемей, сақтық шараларын сақтамаса, жағдайдың күрт өзгеруін сары аймақтан басқа эпидемиологиялық ахуалға ауысу ықтималдығын тілге тиек етті. Жағдайдың ушығуына жол бермеу үшін Архимед Бегежанұлы кеселмен күресу мақсатында егу науқанын белсенді ете түсу керек екендігін айтты. На сегодня в область доставлено 101 000 доз первого компонента. Бүгінгі күні өңірімізде бірінші құрамды екпенің 101 000 дозасы, екінші құрамның 70 000 дозасы әкелді. Облыс бойынша 80 000-ға жуық адам егілді. Амангелді, Жетіқара, Қостанай, Меңдіқара, Наурызым аудандары және Рудный, Лисаков қалаларында егу науқаны бәсең жүріп жатыр. Алтынсарин, Қамысты, Жангелді аудандарында егу жұмыстарының көрсеткіші жоғары. Осыған байланысты аудан және қала әкімдеріне тұрғындарды егу жұмыстарын күшейтуді тапсырамын. Жиын аясында мониторингтік топтардың жұмысы да қарастырылды. 1 наурыздан бастап облыс бойынша 7440 рейд жүргізіліп, карантин режимін бұзу жөнінде 531 дерек тіркелген. Кейбір бизнес субъектілері қолданылған жазаны ескермей, жұмыстарын жалғастырып жатқандықтары да анықталған. Әкім оларға қатысты қатаң жаза қолдануды тапсырды. Назгүл Шабдарова, Жасұлан Сыздықов, Қостанай телеарнасы.